Егін жинауды аяқтағандардың қатарында Сандықтау ауданы Приозерный ауылының қарлыға шаруа қожалығы да бар. Негізінен шаруашылық дәнді және жемшөп дақылдарын өсіреді. Өсімдік шаруашылығынан басқа қожалық мал шаруашылығымен айналысады. Шаруа қожалығы 1,5 гектар алқапқа дәнді дақылды сіңірді. 900 гектарына бидай, 300 гектарға жуық алқапқа арпа, 110 гектарға сұлы егілді. Сондай-ақ диқандар шабындық дақылдарын да жинады. Тазалау, кептіру, сондай жұмыстар жүргізіп атырмыз. Биылғы урожайдың сапасы жақсы. 30 центнерден бидай оралды биыл. Ешменіміз 25 центнерден оралды. Солымыз 35-тен оралды. Биылғы жыл жақсы, жақсы үлгеріп, осы ауарайды жақсы болды. Шаруа қожалығында 220-дан астам сементаль тұқымда сыры қара мал өсіріледі. Қазір 100-ге тарта сауын сиыр бар. Базың бәрі автоматизированный, бәрі қолмен ештеңе де істелінбейді. Бәрі тамақ, бәрі кіргізіледі техникамен бүкілі. Су бәрі ағып тұрған екі алдарында. Сүттің бәрі трубамен жүреді, қолмен тасымайды ештеңе де. Сондай-ақ былтыр Голштина фриз тұқымды 50 бас ірі қара мал сатып алынды. Сонымен қатар шамамен 160 жылқы бар. Шаруашылықта заманауи үлгідегі арнайы жабдықталған база жұмыс істеп тұр. 2021 бастағанбыз осы сүтпен айналысып. Сол міне уже 3-4 жыл болып қалды. Сүтпен айналысып жатырмыз. Мынау сүтті Көкшетау горма заводқа реализацияға өздері келіп алып кетеді. Сол бүгінгі енді 1 тонна сүтіміз өндіреміз. Қазір қысқа 500 тонна шөп, 600 тонна пішен, 400 тонна жем дайындалды. Шаруа қожалығындағы ұжым шағын ғана 15 адам жұмыс істейді. Заманауи техникамен жарақтандырылған және шаруашылықты басқарудың озық әдістерін шебер қолданудың арқасында олар кез келген ауқымды істі еңсеруден жасқанбайды. Евгений Варанкин, Қайырбек Төлегенов, Жүрсін Омырзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.